Менің атым жөнім Мұрышбеков Аблай. Мен жасымын 23-те, сол Семей қаласынан. Мен қазір менің мамандығым бұл мүсін. Мүсін факультетінде оқып жүрмін, Шабыт университетінде. Бүкіл ойларды былай, кәдімгі осы 3D секілді былай келтіріп, бұл маған қызықты болған бала кезімнен. Бірақ негізі менің салам бұл музыка болу керек еді. Өйткені менің анам музыкант, сол педколледжде жұмыс істеген. Бірақ менде музыкада бір жетістіктер болса да, бірақ сондай қызығушылық менде болған жоқ. Материал жоқ кезде, сосын шеберхана әрине бізде жабық болғанда, сол үйде отырып, мен өзіме былай желім мен қағазды қосып, кәдімгі папье-машеден былай бастадым. Сосын соған әртүрлі бояулар, сосын қоспалар, эмаль ретінде былай қосып, мүсінге арналған масса секілді туындыға ұқсас былай бір масса былай келтірдім. Әйтеуір қолымда не болған, соны бәрі қолданып былай істеген. Солай мен интернет конкурстарға былай қатыса бастадым. Мен мысалы сол Ұлыбританиядағы Лондонның конкурсы суретшілерге көмек ретінде былай олар ашқан. Мен соған не жұмыстарды былай жібергем. Бірақ әрине менде ойым болды, күдіктендім қатты. Оларда өткені жай ғана көрмелер болған жоқ, олар сол инсталляция мен перформанстың да былай видеоларын, сосын фотоларын қабылдаған. Ал менде болса, мен өзім мысалы тарих болғанда сол өнер тарихты былай қатты білмедім. Сол мен осыдан не уайым және күдіктену былай әрине басталған. Бірақ соған қарамастан, олар сол менің жұмыстарын былай қабылдаған екен. Негізі мен өзім былай таң қалдым әрине. Шабыттың фестивалі, 13-ші фестиваль, ол да халықаралық. Соған да мен жұмысты былай жібергем, сол ана мен бала деген жұмысты. Бірақ сонда да менде күдіктену және уайым болған. Өйткені менің жұмысым ол кәдімгі жай мүсін секілді емес. Сол ағаш пен сосын қағаз желім соның бәрін қосып істеген жұмыс ол әрине сондай мүсін сияқты, біз білетін мүсін сияқты емес. Бұл универсалды материал деп айтуға болады, сол мен қолданған желім қоспалары. Бұл саз балшық секілді сезім бойынша. Мен әдейі былай тырыстым былай істеуге, саз балшыққа жақын. Сол сезім бойынша жұмысты істеген кезде ол да форманы былай дұрыс ұстайды, сосын қатаяды, терракота секілді. Пластиктен қарағанда бұл адамға зиянды емес. Бұл ең басты былай шара, маған осындай зиянды емес, оны үйде де істеуге болады. Ал пластик болса, оны құйған кезде ол әрине осындай қатты иіс шығарады, оны үйде істей алмайсың әсіресе. Кейбір шеберханаларда да былай оны істеуге қиын, пластиктен істеуге қиын. Мына масса, кәдімгі жай желім мен қағаз, сондай адамға сондай зиянды келтірмейді. Оны үйде былай істеуге болады. Экстерьерге келіп, меніңше бұл келіп тұр. Ең бастысы мағынада емес. Адам өзі не көріп тұрады, не сол ең бастысы. Оның пішіні мен формалары түсі де керек болса. Сол осыдан шығатын ойлар мен эмоциялар не сол ең бастысы. 19-шы ғасырдың импрессионизм секілді. Санағанда бұл үшінші көрмем, қазір қолдап жүрген. Ол пластик ретінде. Сол пластиктің альтернативы деп айтуға болады, бұл жартылай. Міне, мен декорация ретінде міне істеп жүрмін. Сосын декорация мен сосын экстерьерге арналған бір сондай жұмыстар. Соған міне былай тапсырыс бойынша істеп жүрмін әлі. Осы жұмыстар бүкілі, олар эскизсіз істелінген негізі бір оймен. Жартылай былай экспрессионистік ретінде. Кәдімгі қалай міне ой болған, қалай қызығушылық, мысалы не эмоция, мен солай бастаған тез арада. Ал былай эскиздер әрине бұл тек қана егер де тапсырыс бойынша жұмыстар, немесе үлкен масштаб бойынша. Соларға әрине эскиз міне, мысалына не бір варианттар керек әрине. Ал осы жұмыстар олар станковый дейді сондай. Мен екі өнерпазды айта аламын. Бұл әрине біздің қазақ мүсінші Еркін Мергенов. Оның мүсіндері сол қандай, иә? Бұл айтқанда шабыттандырады. Бір қызық естіледі әрине, бірақ сонда да. Сосын франциялық суретшісі Энки Билал. Осы екі өнерпаздың негізі стилі ұқсас, былай айтқанда.
солардың жалпы формалары және стилді мен былай өз жұмыстарымда да былай көрсетемін. Арманым бұл әрине үлкен масштабта әрине жұмыстарды бастау, өзімді былай атымды былай әрине көбірек көрсету. Сондай кәдімгі өнерпаздың қалай арманым болады, сондай әрине. Мен өзім не оқығаным, олар кәдімгі техникалық өзінің сенің деңгейіне ғана қарамайды. Олар сосын сен қандай ойды салдың, немесе ой болғанда осы жұмыс қандай эмоцияларды шығарады, соған да былай назар аударады. Бұл әрбір клиенттер, олар суретпен айналса ма, немесе бұны түкте түсінбейтін адамдарды, бірақ олар бәрібір де жұмысты, олар түсініп отырады, мысалы, қандай жұмыс жақсы, мысалы, қандай жұмысқа назар аударуға керек емес, деп олар өздері түсінеді. Бірақ қысқаша айтқанда сұраныс негізі бар. Әсіресе карантинде мен өзім таң қалдым соған, бірақ сұраныс болған. Қандай қағаз болды, сондай, соған мен былай айта алмаймын толықтай, өйткені әртүрлі қалай болады. Бұл размеріне байланысты, сосын осы жұмыс қайда тұру керек деп, соңында ойлап, соңында байланысты. Металды, сым, мысалы ағаш, осын пластикте бұлай біраз бар. Соның бәрін қосып, кәдімгі сым не солай форманы шығарадым. Мен бұлай толықтай айта алмаймын, қанша не кетті деп, өйткені әрбір жұмыс әртүрлі. Тек қана егер копияны істеген кезде ғана былай айтуға болады, қанша мысалына кету мүмкін. Мысалы сол желім немесе солды ағаш, бірақ та әрбір жұмыста әртүрлі. Осы жұмыс тартылыс деп аталады. Оның оригиналы ең бірінші вариант, ол қазір Қостанайда. Қостанайдың музейінде. Сосын қалған бірнеше копиялар коллекционерлер өзіне алып қойған. Ал енді осы жерде үш копия. Міне мысалы ақ вариант, көк және қара. Сол әдейі сол көрмеге істелінген жұмыстар. Қазір енді әрине бұл жай папиемаше емес. Міне соның ішінде тек қана желім ғана емес, соның тағы бояулар, эмаль, сол бәрін қосып, болашыққа ұқсас масса. Міне соның ол да терракота секілді, сосын қатаяды форманы ұстап. Сонымен мен ыңғайлы. Осы мен бітпеген жұмыс, кәдімгі мүсін ретінде да істей беремін. Пішін келтіріп, кәдімгі мүсін. Бір жұмысқа бір не екі аптадай ма, сондай, егер алдын ала ой болса, композицияның қалай түрі, сондай, бір не екі апта кету мүмкін, сондай көп емес. Сосын бұл кебет, бір-екі күнде, үш күнде ме сондай кебу керек. Қатайып, не сондай жұмыс болады. Мен оны сосын лакпен, эмальмен бояйым, кәдімгі сол қабат істеп үстінен. Сонда осындай күтім болған сондай керек емес. Ол пластикке ұқсас, кәдімгі мүсінде секілді каркас пен сымнан. Сосын форумын былай ақырындап жинайым, осы массамен. Сонымен болды. Ол сосын бір уақыттан кейін кебет, қатаяды. Сонда мен дайын жұмыс шығады. Назар портфолиоға аудару керек, ең бастысы. Сосын тілдерді білу керек бәрібір де. Әрбір тілді керек. Ол да керек, ол артық болмайды ешқашанда. Екені мысалына жақында маған Исландияның елшісі келген, сонымен оған мысалына экскурсоводтар, оған мысалына дұрыс түсіндіре алмады осы жұмыстар туралы. Өйткені олар білмеді, қалай не істелінген. Мен соның бәрін көріп, әрине шыда алмай өзім келдім, соған өзім бәрін түсіндіргем дұрыстап. Қалай не істелінген сосын, қай уақытта, ол әрине таң қалды соған, қалай мен ыңғайлы. Сосын менің кеңес беретін сол жастарға, бұл әрине тілдерді білу.